Түркістан облысында ер адам дүкеннен жалпы құны 500 000 теңге болатын ет ұрлаған. 46 жастағы ер адам қылмыстық ісін алдын ала жоспарлаған. Ол таңғы сағат 4-тер шамасында ет дүкенінің есігін бұзып, ішке кірген тоңазытқыштағы ет пен кассадағы ақшаны ұрлаған. Жәбірленушіге 500 000 теңгедей шығын келді. Қазір күдіктінің ісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүріп жатыр. 24-ші қазан кешкі сағат 8-дер шамасында Назарбек пен Байтереков көшесінің қиылысында Opel Vectra автокөлігі мен скутер соқтығысты. Екі көлікте Байтереков көшесінде қарама-қарсы бағытта жүріп келе жатқан Opel Vectra жүргізушісінің айтуынша, ол бағдаршамда солға қарай бұрылмақ болғанда скутер кенеттен келіп соғысқан. Скутердің 18-20 жас шамасындағы жүргізушісі жарақаттанды. Оны жедел жәрдем көлігімен ауруханаға алып кетті. Полицейлер Түркістан облысында кісінің малын ұрлаған жас жігітті құрықтады. Күдікті көршілес ауылдың тұрғыны болып шықты. Ол түнде бөтеннің қорасына заңсыз кіріп, байлаулы тұрған сиырын ұрлап, ертеңіне мал базарға апарып 175 000 теңгеге сатқан. Жәбірленушіге 300 000 теңге шығын келді. Тәртіп сақшылары ұрланған сиырды тәркілеп, заңды иесіне қайтарды. Қазір күдіктіні тергеу жүріп жатыр. Полицейлер Түркістан облысында браконьерлерден 16 ақ бөкеннің еті мен қару-жарақ тәркіледі. Охотзоопром инспекторынан Созақ аудандық полиция бөліміне хабарлама келіп түскен. Хабарламада аймақта жүрген белгісіз күдікті көлікті тексеру керек екенін айтқан. Оқиға орнына жедел жеткен полиция Қазақстан Республикасының Қызыл кітабына енгізілген жабайы жануарларды заңсыз аулау дерегін анықтады. Жедел уәкілдер күмәнді Toyota Land Cruiser автокөлігі 16 ақ бөкен еті мен бірнеше дана қару, оқ-дәрі тәркілеп алды. Тиісті сараптама тағайындалды. Жергілікті полиция қызметінің полицейлері көліктегі күдікке ілінген 4 ер адамды полиция бөліміне жеткізді. Олар Жамбыл облысының тұрғындары болып шықты. Бұл жайт жануарлардың сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген, сондай-ақ пайдалануға тыйым салынған түрлері мен олардың бөліктері мен немесе дериваттарын заңсыз айналысу бойынша тіркеліп, оқиғаның мән-жайы анықталуда. Түркістан облысының құтқарушылары өрттің таралуын болдырмай 80 тонна мақтаны сақтап қалды. Мақтарал ауданының Ағалтын ауылындағы мақта өңдеу зауытының аймағында жинаулы тұрған мақта өртенді. Құтқарушылар өрттің таралуына жол бермей қызыл жалынды сөндірді. Оқиғадан ешкім жарақаттанбады. Өрт себебі анықталып жатыр. Шымкентте халықаралық іздеуде жүрген шетелдік ұсталды. Қалалық полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы кезінде 41 жастағы шетел азаматын ұстады. Ер адамға кеден заңнамасын бұзғаны және пара алғаны үшін көрші елдің құқық қорғаушылары халықаралық іздеу жариялаған. Ол қылмыстық қудалаудан 11 жыл жасырынып жүрген. Қазіргі таңда ер адам қамауда. Оны экстрадиция жасау мәселесі қаралып жатыр. Мас жүргізуші жол көлік оқиғасын жасады. Төлеби аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері көлік ұрлығына қатысы бар жергілікті тұрғынды ұстады. Оқиға таңғы сағат 6-лар шамасында болған мас ер адам жылынатын жер іздеп бөтен біреудің үйінің алдында Lexus маркалы көліктің тұрғанын көріп, есігінің тұтқасын тартады. Көліктің есігі ашық екен. Ол көліктің ішіне кіріп жылынып алған соң алкоголь ішімдік ішуін жалғастырады. Сосын көліктің кілтін тауып оны айдап кетеді. Рульге ие бола алмай жол жиегінде тұрған Opel Vectra автокөлігін барып соғып жол апатын жасады. Күдіктінің ісі бойынша сот қадейінгі тергеп-тексеру жүріп жатыр. Шымкентте наркологиялық зертхананы жойды. Мұнда есірткі заттарын дайындап жатқан кезінде екі адам ұсталды. Екеуі де Қазақстан азаматы екен. 10 кг дайын түрінде және 60 литр сұйық түріндегі психотроптық зат пен 240 литр прекурсор тәркіленді. Есірткі жасауға арналған құрал жабдықта табылды. Тергеу жүріп жатыр. Жыл сайын жылыту маусымында газдан улану оқиғалары жиі орын алады. Кейбірінің соңы өлімге алып келеді. Себептері мұржаның бітелуі мен жарылуы, түтіннің тартпауы, сондай-ақ ақауы бар пешті пайдалану. Егер үйді жылыту үшін табиғи газды пайдалансаңыз, газ құрылғыларын таза ұстаңыз. Бөлмені желдетіп отырыңыз. Балаларды газ құрылғыларына жолатпаңыз. Мамандардың көмегімен техникалық тексеруден өткізіңіз. Газ жабдықтарына табиғи және улы газды жедел анықтайтын дабыл құрылғысын орнатыңыз. Қауіптің алдын алыңыз. Қандай зорлықтан қошелерді тосқауыл қойылсын.